Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун бөлү жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз аул окутуучусу деп аталган биздин радио берүүбүздө. Караша Черкеш Республикасынын башчысы Рашид Темрезов, Санлы экономика АНО генералы директору Евгений Кабнир мен эслесүү акында келесүүгө кол бастырылды. Келесүү мен Караша Черкеш Республикада билдирүүлөр технологиялар аркылуу өкмөттүк башлануудун пайдалыгын өстүрүү, регионда санлы проектлерди эндирүүдүн тезлигин өстүрүү, Россия Федерациясынын санлы экономикасы миллет проектин таралтуу боюнча яклардын байланышынын пайдалы түзүлүшүн кеплеу караланды. Көплөгөн регионлар Sanlı ekonomikamın birgeles hareketliktin paydalığın bağlağanlar. Bizim karlevimiz Karaşay Şirkeş Respublikasında payda akeligine berk inanamız dep belgilegen Rashid Temirezov. Eske salyak, Rusya Prezidenti Vladimir Putin'nin tapşırumun sanlı trollneslerinin strategiyası onda 43 proyekt kiredi. Tüzülgün em tarıltadı. Бәлі юлдаслар, сөйле тыңлаңыз, бізім белгілі шайырымыз болған Маржан Казаковадың «Ана» деп аталған ятлауын. «Ана» деген яшау берген дүняға, «Ана» деген ерде үргін пайхамар, досында да, душпанда да бір «Ана». Төктірмейік аналарға көз яслары. Йоқ яшаудың өлшіген де басы, сана алмайды ол алтын ман ақша ман, ол анаңның саға берген сауғасы. Бір заманға оны мұты болар ма? Ана, ана, қары үрткен жүрегін, бала үшін ару талу білмеген. Аяз кеше омырауында елітіп, ауруға елді буып бермеген. Дүниядың ергезінде қазауат, нәлет болсын оның отын яққанға, бір-біріне қарсы болған ямағат. Қарашыңыз елайтаған анаға. Ата ана сүйінеді ер тұлса, мүсіреулі ана бөттін Аллаққа, Мен көрмейім дейді бала қайғысын. Үлсім менім, ұлым салар қабырға. Ана, ана, қазауатлар тоқталып, яшау берген әр сәбиің сау болсын. Бас инсінер келіп сенің алдыңа, емшек сүтің әр дайымда ақлансын. Оқытушы ең де яуаплы құлықтың үстінде әрекетлейді. Ол адамның ақыл аңламының кеплейді, деп язған Калинин. Оқу иллары әр қайсымыздың яшауында мұтылмасылық із қалдырадылар. Бетенде школаға бірінші адым етіп, білімге тілінткен оқушыларымызды бас деп есімізде сақлаймыз. Білімлендіру тармағы айлақ игі адамдарымызбен түзілген. Бүгінгі хабарымызды біз Қызыл Юрт ауылының орта мектебінің ақында бардырамыз. Бұл школада көп иллардың бойында жоғары өлшемде басшы болып әрекетлеген қайратлы ұста оқытушыларымыздың бірісі болған Алимат Мингилибиевна Матакаева. Бұл қысқа аяқлы өзінің білімімен төгірек яққа елулық севуімен көплерді өзіне тартқан. Өкінішке сөйле ол бұл дүниядан кешкен.
yatkan yeri yarık bolsun. Uzak yılların boyunda onun yarık kelbeti bizim esimizde saklanayana bizde şek yok. Bir iki yıllar arttı, özü Alimat Mengilbeyeva şkoladın hakkında bizge deyip xabar aytkan edim. Sol xabarımızda yani, sizde bayli yoldaşlar tınlamağa şakıramız. Sonuman Kızıl Yurt Mektebinin yaşavı hakkında bizge tolu yavap beredi. Yoğarı kategoriyadın okutuşısı, Karashay Şirkeş Respublikası'nın halkı yeninin prezidiuminin, Karashay Şirkeş Respublikası'nın ekonomikalık örlenu ministerstvası'nın sıy gramatına tiyisli bolgan, M.Kız Kayaklı yıldın direktörü degen Saulay Rossiyalı konkurstın birinci dereceli diplomun algan Kızıl Yurt Şkolası'nın başşısı bolıp hareketlegen Alimat Mengilbeyeva Matakayeva. Tınlağınız bizim haberlasuğumuzda. Baltağında, mektepte, bugün günde 25 oktuşu var. Onların arasında ikon yukarı kategoriyada, atlarını açsam süredim, noğayda bir aydı var. Eğer mağa sauğa etip, akelinsin, kozu, ışı bos bosa da atım aytılsın. Degen manadan, aytım geledi özüm arı oktuşuların aqında. Ol yukarı kategoriyada Роза Якубовна Абрагимова, Зайрат Асановна Есенеева, Мұратхан Шамсудиновна Ажгелдиева, Фатима Амирбиевна Матакаева. Отличник народного просвещения, заслуженный учитель России, это Булатукова Миштхан Умаровна. Копил мектепте исследлер, айтулы оқтушылар, 40 жылдан артық қылғыт едлер, Кулизар Меджидовна Есенеева, Марьяна Юсуповна Матакаева, Келдімрат Бақтыгереевич Джимаколов. Олар менде школдың мектебімнің олар мен директорларым. Соларға таянамын мен. Неге десең, оларда олардың білімлігі, олардың сұлыплығы сөйлегідері Ясеуқаға бек пайда етеді. Менің құлығымға да пайда етеді. Есіңізде болса, бір 3-4 жыл артта Сау Россияда нәдей құлық басланды. Ясеуқаға икон құлықлар құлықларға институттар мен құтылған балалар құлық таппайдылар. Сонан себеп правительство нәдей құлық етіп басылады. Әр бір құлық ететін жерден ветеранларды сіз құтылғансыз, сау болыңыз, шығыңыз құлықтан деген көп құлықтар етілді. Сондай құлық біз бір айылға да етті. Амандалла маға да айтылды. Алимат Мингіліне сізде міне қарт адамдар бар, соларды құлықтан шығарыңыз деп. Терең ойландым. Әру, шығарайым. Шығарсам, олармен бірге берекет кетейік. Неге десең, олар яшау яшағандар, қиындық көргендер. Білімлері бек көп. Енді сөйлігі маға мектепке құлық етпеге келген ясауқаларды кім үйретікті. Сонан себеп, мен өзімше анарға да едемедім де, өзімше қайтып да осын бір сұлықтап оларды қалдырдым. Сөйлігі күнде мың берекет шүкір деймен үшін еткенмен. Неге десең, бұғын бұшеде олар мен директорларым, қарт адамдар. Yıldın basından mektepte terbiyeli kulluk yengü künün 65 yıllık merekesine bağıslanıp vardı. Yıldın birinci, oku yıldın birinci künnen bağıslanıp. Sonra sep aytkım geledi, balalarda es degen zat bulmağa gerek. Mine kop ademdir dünyadan tayadılar. Kop zatlar getirdiler. Aru zatlar, yaman zatlar. Amandala kavga degen zatı mutup olmaydı. Kavga da kop adem сөйлігі біздің яшауымыз үшін көп адам шижіректей янларын бергендер. Қауғадың ақынан көп түрлі құлықлар үрістеміз балалармен. Біз мауылдан кеткен ясауға, оларды көплері, ярсынен көбі қалғандар қауға майданында. Солардың ақында біз классный часылар үрістеміз. Олардың қардашыларын әкеліп, олардың ақында тудықларын шақырамыз, олармен сөйлесеміз. Айтқым келеді, міне біздің ауылдан қауғаға кетіп, лётчик болып, штурмовик. Айтқым келеді атын Раскелдиев Мұрат. Онадың ақындан жыл сайын біз әрбір бала біледі кім екенін. Ноғайдың айтулы партизанка қызымыз Қырымхан Межева өмір-өмір қояс қыз болып қалған. Айтқым келеді, өзіміздің Ноғай жігіт Қалмұрза Кумуковтың ақында көп түрлі құлықлар көрсетіледі біздің мектепте. Біз Хабис районында орналасқанбыз. Сонан себеп Шеркеш батырлардың ақтында көп айтамыз. Ол
Хабеков ақында, Мұрат Кардановтың ақында. Онан соң айтқым келеді Қарашай, Харун Богатырев, Осман Касаев, ен солардың ақында балалар бар істер біледілер. Қауғады сайта кенде біледілер. Қайды қауғада еңгуші болмайды. Сен қайды еңгуші болсаң да, қауғадан қайды бахаман еңгесін о қауғады. Сона сеп мен балаларға айтамын, қауға деген зат, тамырындан яман зат басылмаға керекті ол қауға заманды. Айтқым келеді біздің ауылдан сөйлеуінде қауғада қатынасып тек бір ялғыз ақайымызға ған Матакаев Мауліт. Оға да біз үйге барып ес береміз, концертлер етіп, ес беріп, сауға беріп, сондай құлықлар етілінеді біздің школда, біздің мектепте тәрбиелеу құлығы. Айтқым келеді, оның арасында да ұмытпаймыз. Біздің ауылдан Афган қауғасына үш яс шақырылды. Олар Мұрат Ажгелдиев, Эдуард Кумуков, Матакаев Әзіретәлі. Айтқым келеді, олардың ақында да, олардың атасы да, анасы да сау балалардың. Амандалы сөйлегінде Мұрат Ажгелдиев янын берді. Соның ақында янлардан біз үкен мектебімізде үкен керекілі іс еттік. Анасын шақырып, қардашыларын шақырып, оларға ес беріп. Ем балаларды көп түрлі өзлеріне, көп түрлі білім алдылар. Сөйлегінде басы сау Матакаев Әзіретәлі. Ол қауғада зат көргенін, зат еткенін со Афган қауғасында асықпай, телентелі кепті балаларға бек ару хабар айтты. Бек разы болдық о еркекке бүгінгі күнде. Біздің мектепте оның арасында наркотикке, арақыға қарсы деген көп түрлі құлықлар жүргізілділер. Балалар рефератлар жазадылар, плакатлар, суретлер етеділер, қайдан білем сочинениелер жазадылар. Ем сондай құлық районда етілген заманда біздің школды сау школлардың арасынан айырып алып мақтадылар. Мың берекет балаларыңыз да әру, өзіңіз де әру, әру құлықлар көрсетесіз деп, о да бізге бір мүйіз болды. Біз Ноғаймыз, сөйлегінде Ноғай районы түзілгенде бек өктемсейміз. Зат болса да атымыз айтылсын. Шеркеш мүлет арасында біз жалғызбыз. Соны сеп Ноғай тілге, Ноғай әдетлерге, Ноғай мүлетлерге, Ноғай мүлетімізге біз көп ес береміз. Міне есейген сайын мен өзім зат етқа ес беремінді. Тіліміз үйтіле тұр. Тіліміз үйтіле тұр. Міне сөйліп, сөйліп басласақ, таза Ноғайша сөйлейміз десек, бірер заманда сөз таппай. Сөз жоқлықтан ту, сөзлер мұтыладылар. Мен сізге сегерлікке оқиым 8-ші класстың қызы Берабасова Нурета. Язған сочинение өзінің атасының ақында. Ноғайша басланады нетіп. Менің атайым қаңтар айының бірінші күнінде туған. Мұнда қызалақ өмірі Ноғайда құланмайтан қаңтар деген айдың атын балақай құланған. Үйкен мүйіз болады. Неге Ноғайда оның сөздер орыста жоқ? Біз сөйлеп отырсақ, понедельник күн, вторник күн деп өтірік айтпаймын. Енді менде дүйсенбі, сәлі, сәрсенбі. Менде алпысқа келген қысқай ақылы Ноғайша айтамын десем, санап басылаймын. Средаға дәр кетейік үшін дүйсенбі, сәлі, сәрсенбі. Аха, бүгін сәлі, сәрсенбі. Айтқан затты деп сұрайды балалар. Өтірік өтеміз. Егер ол тілді менің анам маған әкелген. Оның анасы да оға келген. Сонан себеп ол біздің байлығымыз. Ноғайда байлық ол тіл. Тіл айтылса, халықта айтылады. Сонан себеп мен өзім мектебімде бек көп құлық етемін. Балалар, оқытушылар. Бізде қалған затты сол бір тіліміз. Ата бабаларымыз бізге бір икон сауға деп әкелген сол тілді. Менің анам сөйлеген, менің ақайым сөйлеген, менің ағайым сөйлеген, менің бұрынғы ата бабаларым сөйлеген Ноғай тілін неге айтпау керек біз? Жатырмыз. Біз бек енді бірлік экзаменнің ақында өзімнің ойымды айтпауым ратлаймын сөйле. Міне терең ойлансаң сол бірлік экзаменді бек терең ойланып керекліз деп шығарылған үшін зат. Нетіп қарасаң менің балаларым кішкене кей балтауында жашайды. Құтыладылар 11-ші класта. Москвада оқиды бала, құтылады 11-ші класта. Сөйлегенде кімде көп түспегі икон
вузларга, айтайын Москвада балага. Еге деген зат, менім ауылымдағы балады да, Москвада шыққан оқушыды да бір тегістен шығарады. Амандала, менім ойымна дей. Егеде біраз ерте етілінген. Егеге әзірленмей керек. Бек қиналады балалар. Егеде бегару материаллар бар, ем соны балалар білмей кереклер. Материаллар бек қиын сөйлеуінде. Сонан себеп, менім ойымша, егеді басылақтан алдын бір 5 ел алдын, егеді, міне, 5 елдан басылаңе егедіп, сүйтіп әтілмей керек құлық еді. Міне сөйлеуге 5-ші класстың баласы, 11-ші класта еге бермей керек деп, сон арасында бала үйренмей керек. Оқытушысыз, біреусіз, сол біреу пешке кіріп, экзамен беріледі, қолына қалемін ұслап, паспортын ұслап кірмей керек. Сонан бек көп білім білмей керек бала. Сонан сеп, мында бек көп әзірленгіш құлық әтілмей керек баламын. Келетін өзінде де районда басқа мектептен кемпіміз, міне былтырғы 11-ші класта 8 бала берді, сол борышты толтырдылар, егеді. Көтересті 4-5 деген белгілерді алдылар. Бүгінгінде бір бала үйде қайық. Бәрісі де оқуға түскен. Жоғары оқуға түскен, ода үйкенмейіз. 2010 жыл оқытушының жылы деп саналады. Сонан себеп, біздің районда яңалардан су елдің ашылу күні болды. Айтып өзім келеді, бек сол күнде үйкен байрам болды. Мен өзім мектебімнен әкеттім, өзім ветеран. Школда, бүгінгі күнде мектепте құлық етпей, үйде тыншайып тұрған оқытушыларымды айтқым келерді, олардың ақында да. Сөйлегінде сол район байрамында мен есбергім келді өзімнің үш ветеранымға. Айтқым келеді олардың ақында да, ол Кебахан Юнусовна Байысова, сөйле заслуженный отдых. Анна Ивановна Остапчук, Мадина Казиевна Кумукова. Енді сол үш ветераным бүгінгі күнде де есімізде тұрады. Оларға ес береміз. Қайдан байрам заманда барып, қайдан открытка болсын, қайда болсын, сауға болсын. Сол заманда ол қысқа аяқтылар бұл дүние аяғын кінде болатылар. Балалар келіп ес берсе, әше біз бұл дүниеде бар екеміз, бізді еслейді екенлер, бізде керекті екеміз деген мәнемен, сонан себеп сол районда озған оқытушы елін ашылған күнде мен оларды да кеттім үшеуінде, ем сонда ескедік. Бек разы болдылар. Бүгінгі күнде оқытушы боламан деген балақайларда бар біздің мектепте. Бар балаларға оқытушы болмаған мұратлағанға менің кеңеслерім нәді. Сол оқытушы боламан деген мұратлаған бала, оқушы бек сүймеу керек балады. Заман аз, заман көп деген ой болмайды мында. Сен ертеңтен кешкедері, кештен ертеңкедері тек сол балалардың ақында ойланып тұрасың. Бала қайды болмаға керекті, оның қасиеті болмаға керек нәді. Күн сайын оқытушы болақ әдем ясияуқа күн сайын өзінің білімін өстірмей керек. Не десең, заман күннен күнге түрленеді. Сөйлегінде біз көреміз компьютер деген зат, интернет деген зат. Бек пайда береді балаларға. Отырған еріңде сен қайды сүйесін сұрауға жауап береді интернет. Отырған еріңде интернетпен де құлық етіп білмей керексің, іздеп тауып білмей керексің, біліміңді үлгі көтермей керексің. Тек сондай оқытушы балаларға барып, балаларды оқытпаға керек, өзінің білімі көп болмаға керек. Бәлі ұласар, сонман бізім бүгінгі радио беруінің соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.